Сәлем достар, мен бүгін сіздерге дрожсыз, содасыз пирожкидің жасалу жолын көрсететін боламын. Жүз грамм майды онмен араластырып, орташа жұмсақтықта қамыр илеп аламыз. Сосын 1 шай қасық тұзды 250 мл суға араластырып, қамырымызға құйып, орташа жұмсақтықта қамыр илеп аламыз. Еліп болған соң бетін жауып 10 минут қойып қоямыз. Оған дейін салмамызды дайындап аламыз. Менде қуырдақтан қалған картошка, соны езіп, бұрыш салып дайындап алдым. Сіздер суға қайнатып дайындап алсаңыздар болады. Қамырымыз дайын, енді бөліктерге бөліп, жуала жасап, қамырымызды жаямыз. Қамырымызды жайып болдық, енді 4 бұрышты етіп бөліп аламыз. Қамырын қатты жұқа жайып жібермейміз. Енді ішіне салмамызды салып, пирожкиімізді бүгіп шығамыз. Қызып тұрған майға салып, екі жағын қызартып, қуырып аламыз. Пирожкиіміз өте дәмді, наны жұмсақ, керемет пирожки болды. Сіздерде жасап көруге кеңес беремін. Балаларыма өте қатты ұнады.